Жыл соңына дейін Елорда, Алматы мен Шымкент шахарларында 5G байланысы іске қосылады. Ал облыс орталықтарында интернет байланыстың сапасы алдағы 2 жылда осы стандартқа сәйкестендіріледі. Ал анығында 5G былай тұрмақ, бүгінгі байланыстың өзі халықты қарқ қылғаны шамалы. Неге олай? Саналы секундтан кейін тарқатайын. Студияда Бақыт Топтаева, армысыздар. Басқа емес, бас шахардың өзінде ұялы байланыстың нашар екендігі талай айтылды да, ақпарат құралдарында жарияланды да. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске өзгерістер мен толықтыруларға президенттің осы жазда қол қойғанын айта кету керек. Жаңа редакцияға сәйкес байланыс операторларының жауапкершілігі артты. Уәде еткендей, сапалы байланыспен қамтымағандары қомақты айыппұл төлеуге тиіс. Яғни бұрынғыдай 100 емес, 1000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ақша шығындауға міндетті. Байланыс, не интернет сапасына қатысты оператордың қызметін тексерту үшін қазақстандықтар телекоммуникациялар комитетіне немесе министрліктің аумақтық инспекциясына ресми өтініш жолдай алады. Арыз шағымды е-өтініш жүйесінің көмегімен жіберуге болады. Онда міндетті түрде оператордың атауын, өтініш берушінің мекенжайымен тексеріс жүргізетін орынды нақты белгілеу керек. Интернет сапасы мен ұялы телефон байланысын жақсарту жолында цифрлық даму, инновация және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі бірқатар іс атқарды. Алайда бұның өзі сапаны жақсартуға аздық етеді. Бұған өзге салаларда атсалысу керек. Мәжіліс депутаты Екатерина Смышляеваның пікірі осыған саяды. Атап айтқанда, құрылысқа санитарлық-эпидемиологиялық ахуалға жауапты мемлекеттік органдардың бұл іске жұмылған абзал. Себебі байланысқа қатысты инфрақұрылымды қалалық инфрақұрылымнан жеке бөліп қарастыруға болмайды. Ал қаланың бас жоспарын әзірлеген кезде интернет байланысқа қажет құрылым мүлде ескерілмейді. Негізі байланыс сапасын жақсарту үшін операторлар қажетті жабдықтарды орнатуға дайын. Тек заңнамаға сәйкес тұрғындардың келісімін алу қажет. Міне дәл осы жерде мәселе туындайды. Радиациялық сәуленуден қорқатындар байланыс антеннасын үй шатырына орнатуға үзілді-кесілді қарсы. Ал радиациялық сәулелену деңгейін тексеретін санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті құрылғыдан келер еш қауіп жоқ дейді. Жалпы ұялы байланысқа қажет негізгі станцияларын орнатып, қолдануда қауіпсіздікке қатысты талап етілетін нормалардың барлығы сақталып келеді. Бұл мәселе бұрыннан бері қатаң бақылауда. Нормалардың бұзылып, сәуле тарату жиілігінің шамадан тыс асыру дерегі бұған дейін тіркелген жоқ. Дегенмен депутат Смышляева базалық станциялардың адам денсаулығына әсері жөнінде ұлттық зерттеу жүргізіп, қорытындысын халыққа ұсыну керек деген пікірде. Радиофобиядан түбегейлі арудың бірден-бір амалы осы болмақ. Анығында қаланың бас жоспарын құру кезінде ұялы байланыс станцияларын орнату алаңдары ойланыстырылмайды. Мәселені түбегейлі шешу жолдарын санитарлық-эпидемиологиялық, сәуле және қала құрылысы мен цифрландыруға жауапты ведомстволар бірігіп жан-жақты құнттаған абзал. Үкімет басшысына жолданған депутаттық сауалда келтірілген негізгі ұсыныс осы. Ол бойынша қандай шешім қабылданбақ, оны уақыт көрсетеді. Бүгінге осы. Аман сау болыңыздар.